санның аздығы соншама, қазақтардың бәрі қазір қаяқта деймін. Прямой эфир көріп отырма, Фейсбукта, Инстаграмда отырма деп жүрегім ауырып отырмын да. Жүрегім жылап тұр, қарап адам санның аздығына. Яғна 8 наурызда түрлі түсті, мен оларда светофор деп атайым, солардың күні болған екен. Ол былтырда да шеру жасады, жақсылап тұрып үлкен шеру. Биыл әйтеуір бәріміз шуылдап жүріп, қоғам белсенділері хат жазып акиматқа, одан өзіміз жан-жақтан ойбайлап жатып, шеруін тоқтаттық. Кәдімгі шеру деген ол марш. Былтыр естеріңде болса, жана площадьте үлкен марш болды оларда. Биыл оны тоқтаттық. Ал енді мына митингісіне тоқтататындай повод тападық дейді енді акиматтар, билік басы. Жарайды енді. Бүгін енді жиналған күніміз, бірінші рет болғаннан кейін, мұнда енді қанша жылдан бері осындай аналарды есіне түсіріп атқан, енді ғана аналар, әйел заты есіне түсіп, бүгінгі жиналып отырған себебіміз болашаққа балта шабуға жол жоқ. То есть ұйымдарға, болашаққа балта шабатын ұйымдарға жол жоқ. Расында да ондай ұйымдарды түбегейлі, түбінен балтамен шауып тастау керек. Ондай түрлі түсті бір жынысты дегендерді түбінен шауып тастау керек. Ол деген таза геноцид. Қазақ еліне геноцид. Қазақ елін жою деген көздерің елестетіңдер. Қыз бен қыз, ұл мен ұл бір-бірімен аймаласып жүрсе, ертең ол заңға кіріп кетсе, не деп айтасыңдар? Біреуіңде тоқтатамайсыңдар. Себебі ол сені сотқа береді, бірден сыртынан заявление жазады. Сондықтан да оларға қарсы ештеңе айта алмаймыз. Сол себептен қазіргіден бастап қазақтар ояныңдар. Бір жынысты деген ол сұмдық нәрсе. Ертең ол бала тумайды. Қыз бен қыз, ұл мен ұл бірге бірсе бала туа ма? Ал енді естеріңе түсірсеңдер мына заңда алдын ғана баланы семьясында егер ішіп кетсе, балаға деген жаңағы 3 квадрат жері болмаса, онда баланы аламыз дейді. Баласын тартып аламыз дейді. Өкімет біріншіден баласына, оның жаңағы сол отбасына 10 квадрат бере алмаса, 13 квадрат бір балаға қайдан болады? Әр қазақ квартирада жүр, естеріңде болса, білесіңдер. Әр қазақ квартирада жүр, времянкада тұрады. Оның бала шағасына қайдан болсын 3 квадрат? Сондықтан оның қарайта баласын тартып алады. Баласын ол неге тартып алады? Себебі, бір жыныстықтар бала тумаған, баласын тартып соған береді. Оның бәрі қаяқтан келіп атқан идеология? Оның бәрі келіп атқан сол біздің Европада.